Ақтөбем шексіз менің өнерім. Осындай атаумен қалалық мәдениет үйінде ерекше жандардың концерті өтті. Қиындыққа мойымайтын, өмірге құштар, өнерге ғашық жандар көрерменді тәнтетті. Концертке облыс пен аудандардан өз өнерімен көрермен қауымды сүйсіндіріп жүрген ән айтатын бибилейтін 30-дан аса өнерпаз қатысты. Ерекше жандардың бұл концертіне дайындық бірнеше ай бойы жүрген. Ерекше жандарды енді осы іздестіру бағытында әрқайсынан жаңа әншілік бағыттарында тыңдадым. Марат деген кісі бар бұл жерде араларында ерекше енді колескада отырады ол кісі. Би енді мықты. Рухы да, намысы да енді өмірге деген құлшынысты күресі де өте керемет жігіт. Спеш қоларын бәрін аралап, әрқайсымен тікелей жұмыс жүргіздім. Жігері мұқалмаған жандар түрлі өнерді жанына серік еткен. Солардың бірі 27 жастағы Марат Сейтімов. Ол қоларбада отырып ақ әлем билерін құбылта билейді. Биші жігіттің бұған дейін бағындырған биігі де осал емес. Халықаралық би жарыстарында топ жарып, көк туды желбіреткен дарын иесі. Менің бимен айналысып жүргеніме 15 жылдан асты. Осы уақыт ішінде бірнеше байқаудан жеңімпаз атандым. Мәселен, Павлодарда өткен паралимпиадалық жарыста спорттық би биледім. Күміс жүлдегер атандым. Жалпы өнермен айналысуыма ешқандай кедергі жоқ. Мұндай мәдени шараларда көрермендердің қолдау қошеметі мені шабыттандырады. Әнсіз өмірін елестете алмайтындардың бірі Нұрсұлтан Имашев. Ол мұндай концерттерден қалыс қалмайды. Ән оны шабыттандырады, өмірге деген құлшынысын нығайтады. Ақтөбе менің шексіз өнерім атты ірі фестивальға қатысасын дейміз. Мен осы жақта ән орындамақшымын. Атамекен әні. Осындай жетістіктер мені әрі қарай осы әнмен шұғылдануға бір не беріп, энергия беріп, мотивация беріп, мені әрі қарай жетелейді осындай концерттерге. Сондықтан барынша осындай іс шараларға белсенді қатысуға тырысамын. Себебі бұл мені маған үлкен қуаныш сыйлайды, үлкен шабыттар сыйлайды және жаңа ортамен таныстыруға бір үлкен мүмкіндіктер береді. Аталмыш концерт облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының қолдауымен қаламыздың 155 жылдығына арналды. Жалпы жоба біздің облыс әкімі Асхат Берлешичев шаһардың қолдауымен өтуде алғашқы рет өтуде. Сондықтан да бұл жоба әрине бұның өтуі қатысушыларға өте маңызды деп ойлаймыз. Алдағы уақытта бұл жоба өзінің жалғасын табатын болады. Себебі осының аясында ортадан жарып шығатын шығармашылық таланттар анықталып өз көрермендерін табады деген біз сенеміз. Сол үміттеріне біздің қатысушылардың жоспары өте көп. Кімнің қандай қабілеті бар, өнерге деген қабілеті барлардың бәрі қатысты. Келесіде біздер мүмкін жастарына арасына бір возрастной ценз қойып, арасында балаларға бөлек, ересектерге бөлек сондай өнер көрсетушілердің егерде ұсыныстар болса, әрине біз ұйымдастырамыз, өткіземіз. Айта өтелік шара соңында қатысушыларға естелік сыйлықтар табысталды. Ботагөз Сахитжанова, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.